Құрылыс және тау-кен өндіру техникасын шығаратын Жапонияның Hitachi Construction Machinery компаниясы Қазақстанда Eurasian Machinery атауымен жаңа сауда сервистік компаниясын құрды. Аталған компания Қазақстаннан бөлек тағы 5 елдің, яғни Өзбекстан, Қырғызстан, Түркменстан, Тәжікстан, Әзербайжанның нарықтарында жұмыс істейді. Компанияның штаб-пәтері Алматы қаласында орналасқан. Енді ашылған компанияда 800 жаңа жұмыс орны пайда болған. Алдағы уақытта Жапонияның озық техникаларын жеткізумен айналысады. 6 елде 50 филиалы болады. Компания жоғары технологиялы орталықта тұтынушыларға сапалы техникалық қызметтер көрсетеді. Hitachi жоғары технологиялық компания. Техникаларымызды әлемнің дамыған елдері қолданады. Қазақстандағы негізгі нарық құрылыс пен тау-кен саласы болмақ. Өзім осы компаниядағы 42 жылдық еңбек тәжірибеме сүйене отырып, техникаларымыздың жоғары сапаға ие екендігіне кепілдік бере аламын. Жалпы Hitachi Construction Machinery құрылыс және кен өндіру техникасын шығаратын компания. Әлем бойынша 20 мыңнан аса қызметкер бар. Ұйымның тек былтырғы табысы шамамен 9 миллиард долларды құраған. Ал жаңадан ашылып отырған Eurasian Machinery компаниясы Hitachi Construction Machinery-дің техникаларын жеткізіп отырады. Қазақстан Орталық Азияда көшбасшы ел саналады. Бұл жерде метал, газ, мұнай, бидай қоры мол. Тиісінше өзге елдермен салыстырғанда кәсіпорындар да көп. Сондықтан экономикалық өсімдеріңіз жоғары. Осы жағда ескеріліп, жаңа сауда сервистік компанияның штаб-пәтерін Алматыға орналастырдық. Бизнес өкілдері Eurasian Machinery атты жаңа сауда сервистік компания ашылған соң елдегі жүк көліктерінің бағасы арзандауы мүмкін екендігін айтады. Осылайша еліміздің құрылыс және кен өндірудегі кәсіпорындары озық әрі құны қолжетімді техникалармен қамтамасыз етілмек. Қорған Төреқожа, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24, Астана.